Сәлем достар, бүгін біз сіздермен Генридің тағы бір шығармасын оқып аударамыз. Sotis Wnter деп аталады. Мұндағы негізгі кейіпкер Soapy, ол үйсіз адам, орысша айтқанда бомж, без определенного места жительства. Сол кісі туралы жалпы оқиға өте қызық. Генридің өзінің стилі, ол оқып келе жатып, оқиға ең соңынан күтпеген болып аяқталады. Сол үшін өте қызық. Дайын болсаңыздар, бастайық. Soapy lives on the streets of New York. Soapy Нью-Йорктың көшелерінде тұрады. He likes the sun and the trees. Оған күн және ағаштар ұнайды. He doesn't like buildings or houses or jobs. Оған ғимараттар, үйлер, жұмыс ұнамайды. For 9 months of the year, Soapy is a happy man. Жылдың 9 айында Soapy бақытты адам. Then the first week of December comes. Кейін, немесе сосын, желтоқсан айының бірінші аптасы келеді. At night, Soapy puts on his old coat and hat, and he puts 3 newspapers under him. Түнде Soapy ескі пальтосын және бас киімін киіп алады. Put on, кию. And he puts 3 newspapers under him. Және ол 3 газетті астына салып жатады. Put, қою, put under, астына қою. But he is cold. Бірақ ол тоңады, жаурайды. And he can't sleep. Және ұйықтай алмайды. He gets up and he walks up and down the streets. He gets up. Ол тұрады да, яғни оянып ұйқыдан тұрады да. He walks up and down the street. Көшені ары-бері жүреді. He can't live on the streets all winter. Ол барлық қыс бойы көшелерде тұра алмайды. But Soapy has a plan. He has the same plan every December. Бірақ Soapy'дің жоспары бар. He has the same plan every December. Әр желтоқсан сайын оның бірдей жоспары бар. Same plan, бірдей жоспар. He is going to do a bad thing. Ол жаман нәрсе жасамақшы. Be going to келер шақта қолданылады және жоспар мағынасында қолданылады. Яғни жаман нәрсе жасау жоспары бар. Not a very bad thing, but a policeman is going to put him in jail for 3 months for this thing. Өте нашар нәрсе емес, бірақ полиция оны түрмеге қамайды. Түрмеге 3 айға сол жасаған әрекеті үшін 3 айға түрмеге қамайды. Бұл қазір болып жатқан әрекет емес, бұнда Soapy'дің жоспары бойынша қалай болу керек солай айтылған, себебі мына сөйлемдер is going to, яғни келер шақ формасында айтылған. Then Soapy is going to have food and a bed for the winter. Сосын Soapy'да тамақ болады және жататын орын болады. Қыс бойы. In March, he is going to finish his time in jail. Наурызда ол түрмедегі уақытын өтеп аяқтайды. Jail, мұнда да кездесті, ол түрме. He is going to be on the streets of New York again for 9 beautiful months. Ол Нью-Йорктың көшелеріне қайта оралады. 9 әдемі айға. Soapy thinks about his plan. Soapy өзінің жоспары туралы ойлады. He is going to visit a very smart restaurant. Smart restaurant деп қазіргі кездегі роботтар жұмыс істейтін смарт ресторандар туралы айтылып тұрған жоқ. Генридің жазуы кезінде бұл кезде ондай ресторандар болмаған. Мұндағы smart restaurant ол танымал жоғары деңгейдегі, орысша айтқанда элегантный, модный ресторан. Яғни ол сондай жоғары деңгейдегі ресторанға бармақшы болды. First, he's going to eat some expensive food, and then he's going to sit in the bar with an expensive drink.
Біріншіден, ол қымбат тамақ жейді. And then he's going to sit in the bar. Сосын барға отырып, expensive drink. Қымбат ішімдік ішеді. After his food and drink, Soapy is going to say, I'm sorry, but I don't have any money. Тамағын және сусынын ішіп алғаннан кейін, Soapy, кешіріңіздер, бірақ менде ешқандай ақша жоқ деп айтпақшы. I don't have any money. Болымсыз сөйлемде any сөзі қолданылады. Then the men at the restaurant are going to make telephone call. Сосын ресторандағы адамдар қоңырау шалады. Телефон қоңырауын жасайды, яғни полиция шақырады. A policeman is going to come and put Soapy in jail for 3 months. Полиция келіп, Soapy'ді түрмеге 3 айға қамайды. No cold streets for the winter. Қысқа ешқандай суық көшелер енді болмайды. Осы міне жоспары. Soapy smiles and walks into Sanborn's restaurant. Soapy күлімдеп, Sanborn ресторанына барады. But the man at the door looks at Soapy's old shoes and says, You can't come in here. The people in here have money. They have good coats and shoes. Go home. You can't eat here. Бірақ ресторанның есігінде тұрған адам Soapy'дің ескі аяқ киімдеріне қарайды да, сен мұнда кіре алмайсың. You can't come in here. Кіре алмайсың. Мұндағы адамдарда ақша бар. They have good coats and shoes. Олардың жақсы киімдері, аяқ киімдері бар. Go home, үйіңе бар. You can't eat here. Сен мұнда тамақтана алмайсың. Soapy sits down and thinks about his plan again. Soapy отырады да, өзінің жоспары туралы қайтадан ойлай бастайды. This time he walks down 6th Street. Бұл жолы ол 6-шы көшеге келеді. He finds an expensive store with a big window. Ол үлкен терезесі бар, қымбат дүкенді табады. He hits the window with a heavy bottle. Ол терезені ауыр бөтелкемен ұрады. Hit, ұру. Heavy, ауыр. Many people and one policeman hear the noise and run to the store. Көптеген адамдар, бір полиция шуды естиді де, дүкенге қарай жүгіріп келеді. Soapy stands near the window and smiles. Soapy терезенің жанына тұрады да, күлімдейді. Who did this? The policeman asks. Where's the man? Кім бұны істеген? Деп сұрайды полиция. Адам қайда? Maybe I'm that man, Soapy says with a friendly smile. Мүмкін сол адам мен шығар. Деп Soapy күлімдеп тұрады. You aren't the man. Look, down there. A man is running away, the policeman says. He runs after the man. No jail for Soapy this afternoon. Жоқ, сен ол адам емессің. Look, қараңдар, down there, ана жақта. A man is running away. Ана адам қашып бара жатыр. Дейді полиция. He runs after the man. Ол жүгіріп бара жатқан адамның артынан жүгіреді. Бүгінгі күнде Soapyға тағы да түрме жоқ. That evening, Soapy walks to a street with many theaters. Сол кеште Soapy көп театрлар бар көшенің бойымен келе жатады. He sees a lot of beautiful men and women in expensive coats and dresses. Ол көп әдемі адамдарды, ер адамдар мен әйел адамдарды қымбат пальтодағы және көйлектегі адамдарды көреді. They are talking and smiling. Олар сөйлесіп, әңгімелесіп, күліп келе жатады. They are going to have a good time in the theaters and restaurants. Олар ресторанда, театрда жақсы уақыт өткізбекші. Near one theater, Soapy sees a tall policeman too. Бір театрдың жанынан Soapy ұзын бойлы полицияны көреді. Suddenly, Soapy runs in front of the people
and starts to dance. Кенеттен Soapy жүгіріп барады да адамдардың алдына тұрып билей бастайды. Then he makes a lot of noise. Сосын көп шулай бастайды. Қатты шу шығарады. He is very friendly. Ол өте досымшыл, friendly. Мейірімді. He talks to the important people. Ол маңызды адамдарға сөйлей бастайды. Hello, how are you, my friends? What are you going to see this evening? Can I come to the theater with you? Сәлем, қалдарың қалай достарым? What are you going to see this evening? Бүгін кешке не көрейін деп жатырсыңдар? Can I come to the theater with you? Театрға мен сендермен барсам бола ма? The policeman sees Soapy. Полиция Soapyді көреді. He looks at him and says to the people. Ол оған қарайды да адамдарға айтады. He is a student from the theater school. They always make a lot of noise, but they aren't a problem. It's a game for them. Ол театр мектебінің студенті. Олар әрқашан осылай шулайды. Бірақ олар, яғни ешқандай қауіп қатер әкелмейді. It's a game for them. Олар үшін бұл ойын. Soapy is angry and very unhappy. Soapy ашулы және бақытсыз. How can he get into jail for the winter? Қалайша ол қысқа түрмеге отыра алмайды. He walks down the street and sees a man in a big office. Ол көше бойымен келе жатып, үлкен офистағы бір адамды көреді. The man's pen is on the table near a window. Ол адамның қаламы терезе жақтағы үстелдің үстінде тұрады. Soapy puts his hand in the window and takes the pen. Soapy терезеден қолын ішке кіргізеді де қаламды алады. He walks slowly down the street. Ол көшенің бойымен асықпай кетіп бара жатады. The man runs into the street and says, "Stop, you have my pen." Жаңағы кісі көшеге жүгіріп шығады да, "Тоқта, сенде менің қаламым," деп айтады. Your pen? Soapy asks. Then call a policeman. Сенің қаламың? Онда полиция шақыр. But the man from the office doesn't call a policeman. Бірақ офистағы кісі полицияны шақырмайды. He has problems with the police too. Оның да полициямен бір мәселелері бар. He doesn't want to talk to a policeman. Ол полициямен сөйлескісі келмейді. Maybe it is your pen, the man says to Soapy. Goodbye. Мүмкін ол сенің қаламың шығар, деді де, сау бол, деді ол кісі. Soapy is going to sleep on the street again today. Soapy бүгін де көшеде ұйықтайтын болды. He sits down and makes a new plan. Ол отырады да жаңа жоспар жасай бастайды. Maybe he can get a job. Мүмкін ол жұмыс таба алатын шығар. Maybe he can have some money and an apartment and good shoes and a lot of food. Мүмкін ода көп ақша болатын шығар. Пәтер, жақсы аяқ киімдер және көп тамақ болатын шығар. Maybe he's too old for the street. Мүмкін ол көше үшін өте кәрі шығар. Tomorrow he is going to find a job. Ертең ол жұмыс таппақшы. This winter isn't going to be cold, and he isn't going to be in jail. Бұл қыс суық болмайды, және бұл қыста ол түрмеде болмайды. He is going to be an important man. Ол маңызды адам болмақшы. He is happy with this new plan. Ол осы жоспарымен бақытты. Then Soapy hears a person near him. Сосын Soapy бір адамның жанында бір адамның даусын естиді. Excuse me, a policeman says. What are you doing here? What's your problem? Кешіріңіз, деді полиция, мұнда не істеп жүрсіз? What's your problem? Қандай проблема? Қандай мәселе? No problem, my good man, Soapy says. Қандай мәселе жоқ, жақсы адам, деді Soapy. What's your address? Where do you work? Адресіңіз қандай? Қай жерде жұмыс істейсіз? Деді полиция. No address, no job.
But I'm going to look for a job tomorrow, Soapy says. Адрес жоқ, жұмыс жоқ, бірақ ертең мен жұмыс іздемекшімін. Look for, іздеу. No address? Come with me. 3 months in jail for you, the policeman says. Адрес жоқ? Менімен бірге жүріңіз. Түрмеде 3 ай, деді полиция.